12 жасқа толған балаларға арналған. Адамдық биікке жету үшін атаның тәрбиесі ең алдымен керек. Көздің жасы тек қуаныштан шықса, және Алладан қорыққан кезде көздің жасы шықса, бұл көз жасы да үлкен береке бар. Шешендіктің шегі бұл кісінің көңіліне тимей әзілдеу дейді. Таңғалу қай кезде бітеді, сенің ізденген уақытың таусылған кезде бітеді. Абай атамыздың атаның баласы болма, адамның баласы бол деген сөзі бар. Меніңше адамдық биікке жету үшін атаның тәрбиесі ең алдымен керек. Өйткені мен өз басым сол ата әженің қолында өскен бала болғанымды мақтанышпен де айта аламын. Өйткені көптеген кісілікті, көптеген ізгілікті сіздің ата-анаңыз үйретсе жұмыс басты болуы мүмкін, немесе шын ықыласымен берілмеуі мүмкін, немесе жаңағы айналасында сізден басқа да алаң көп болғаннан кейін толық мән бермей қалуы мүмкін. Ал баланы өскенше немерені өлгенше бағасын дейді қазақ. Жаңағы біздің ата-әжелердің немереге деген ықыласы ерекше болады. Бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті деп жатады. Сондықтан немереге толық ықылас алған кезде не үйретсе де олар жан тәнімен өздері де бір қайтадан бала болған шағы ғой, қайтып жатқан шағы ғой базардан. Ал мына кісілердің, мына кішкентайлардың қайтадан өсіп сол бір толқынның бойында жолығып бір-бірін толық тұратын біздің сонша ғасырдан бері немерелерді ата әженің бауырына салып жақылапы ақсақалдар институтында өскен балалардың ешқайсысы қандай биікке жетсе де кейін өзінің туған топырағын ұмытпайтын, ұшқан тұғырын ұмытпайтын бір сондай қазаққа үлкен ол жасалатын ол қыздарға айналады деп мен ойлаймын. Өкінішке орай қазір баланы тәрбиелейтін ата емес, сол атаның өзін тәрбиеге зәру болып қалды аталардың өзі. Сондықтан бұл 1-2 күнмен немесе 20-30 жылмен бітетін шаруа емес. Қаншама ғасырлар кетті, қаншама осыған көптеген уақыттар кетті. Енді қазір алтын тін арқауларымыз үзіліп, жан жақтан осы бір дәстүр сәл әлсіреп тұр. Десе де ата айналып қазығын табады дегендей, біздің де айналып келіп ата дәстүр салтымыз осыған тоқтаса, біздің бала тәрбиесінде ешкімнен ақыл сұрайтын халық емеспіз. Біз өз тәжірибеміз, өз педагогикамыз, өзіміздің әдістемеміз бар. Сол тек мына рухани жаңғыру деген сияқты бүкіл біздің сол тәрбиедегі бүкіл жаңа тетіктеріміз орнына түссе, біз әлде де биіктерді бағындыратын ұлтқа айналамыз. Айтқанға жақсы осы рух деген сөз, бірлік деген сөз, тірлік деген сөздер. Айтқанда кішкене аузын толтырып айтқанмен істейтін кезде оған екінің бірі жұмылып бес саусақтай бірігіп кететін шаруа емес. Бұл рух деген нәрсе меніңше сол өзіңнің туған айналып келгенде топырағыңа, ата мекеніңе қимасың, өзіңнің жаңағы қадыр айтады ғой, өзім үшін күрестен жеңілсем де елім үшін күрестен жеңілмеймін деп, әсіре қызыл патриотизм емес, бүкіл жан жүйеңді, бүкіл жүрегіңді, болмысыңды ерітетін, жүрегіңді жылататын бір еліңе деген махаббат. Сол деңгейге адам көтерілсе, ол көптеген қазіргі дерттерге өзінен өзі тосқауыл болады. Біздің кей жағдайда мына мемлекетімізді толық сүйе алмайтынымыз, жақсы көре алмайтынымыз, оған болашағына сенбейтініміз әртүрлі әрекеттерімізден көрініп қалады. Сол егер сен өз үйіңнің болашағына өзің сенсең, оның үйдегілерге көрсетпей, оның қазынасын, үйдегі жаңа артық ақшаны, артық малды тонап, оны сатып жіберіп, немесе керек кезде жаңа орға құлап жатса, оған сен өзің ғана кінәлісің, ешкімге білдіртпей істеп жүрсің. Бір қарағанда семьям үшін, жанұям үшін барлық құрбандыққа барамын дейсің, бірақ жанұяңның бүкіл құндылықтарын құрбандыққа салып жібергенсің. Меніңше үлкен деңгейде алғанда сол отанға деген, елге деген махаббат өз деңгейінде болмаған кезде оның негізінде осы рух тұр. Ұлттық рух қалыптасу үшін ұлттық сана қалыптасу керек. Ұлттық сана қалыптасу үшін әрбір баланы бесігінде жаңа бесік жерін еститін қып, әрбір баланың әлдей қазақша болып, сол өз тілінде ойлана алатын, өз тілінде, өз тілінің әуенімен ұйықтаған бала өз тілінде түс көреді. Өз тілінде түс көрген баланың ертеңгі болашағы жарқын болады. Түс түзелмейді дейді ғой. Өз тілінде түс көре алмаса, түсінде басқа тілде сөйлеп жүрген балдардың өңіндегі тірлігі де аса бір өнімді болмайды деп мен ойлаймын. Сондықтан тіл, дін, діл бұл үштаған ғой. Осы үштағанымыз нық болса, біздің жаңа өзіңіз айтып отқан кемшіліктеріміздің орны толады деп ойлаймын. Екеуі негізі егіз сөз ғой.
күлкі мен көз жасы бұл адамның бір қарағанда эмоциясын ғана білдіретін бір сәттер сияқты, бірақ екеуі бір тамырлас өзектес негізі. Дарақы күлкі бар, ойлы күлкі бар, немесе жаңағы көзіңнен жасаққанша ессіз күлу бар, жылап өтіріп күлу бар. Бұл екі ортада үлкен бір шекаралар бар, адамның ақыл ой парасат сезіміне, сеніміне байланысты. Әлбетте, бірдеңеге кейде күл жібересіз де, негізі жылайтын нәрсе ғой деген сөз еріксіз екінші сөз аузыңыздан шығып кетеді. Бұл көзіңнен жас болып көрінбесе де, аузыңнан сөз болып шыққан жас сияқты көрінеді, өйткені сіз оған күлгеніңізге өкінсеңіз, сізді күлдіре отырып бір шындықтарды жеткізген адам өзінің мақсатына жетті деп ойлаймын. Күлкі үлкен қуатты қару, тіпті кейде атом бомбасынан да қуатты қару болуы мүмкін, өйткені кейбір алып мемлекеттердің, державалардың арасындағы ең осы жүздеген жылға бағытталған стратегиялар бір-екі тауып айтылған сәтті әзілдермен, өзара мәмілелермен жолға түсіп кеткен кездер болған. Сондықтан бұны жаңағы қар орманды жаңа шырпымен өртеуге де болады, немесе өзің ыңғайыңа қарай пайдалануға да болады деген сияқты. Ең жақсы күлкі ол кісіге ыңғайлы болсын деп жүзіне мейірленген күлкі, ең жаман күлкі біреудің сыртынан күлген күлкі. Ал көздің жасы да сондай, көздің жасы тек қуаныштан шықса және Алладан қорыққан кезде көздің жасы шықса, бұл көз жасы да үлкен береке бар. Ал нақақтан нақақ біреу сізді жылатса, немесе сіз біреудің көзінен жас шығарсаңыз, немесе біреудің көз жасына күлетін болсаңыз, сіздің қандай деңгейдегі адам екеніңізге көрсетеді. Кітап оқумен дамитын шығар, бірақ ол енді бұл да бір үлкен қасиет. Жаңа алдымызда сөзімді айтқандай, нақты, дәл, уақытында айтылған сөз, тіпті оған басқа кітап-кітап сөздің де құны жетпей қалуы мүмкін. Сондықтан оны әлбетте әрдайым кез келген қасиетіңді бойдағы жетілдіріп отырасың ғой. Сол сияқты бұны да ұдайы дамытып, жемін беріп, өзінің бірақ шегінен асырмай, алаңсыз бір соған әуестеніп кетпей, біреулердің күлдіремін деп бүлдіріп алып, тауып айтамын деп қауып айтып алып, сондай бір біреудің көңіліне тимейтіндей деңгейде осы Алмас Алматов ағамыздың жақсы бір сөзі бар. Шешендіктің шегі бұл кісінің көңіліне тимей әзілдеу дейді. Сондықтан ол енді өте қиын нәрсе. Немесе біздің даналарымыз айтады ғой, қағбада қара тасты қиратқаннан мұсылманның көңілін қалдырған. Ал бұл сондай бір үлкен тәуекелдердің ортасы. Я сенің сөзің біреулерді күлдіріп ортасын табады, жарқата қалады, немесе оған үш адамның екеуі өкпелеп қалады. Сен онда тауып айтқан сөзіңнің енді сол аналардың көңілінің садағасы. Олай адамның жүрегімен, көңілімен ойнауға болмайды. Бірақ оны жетілдіремін, дамытам десеңіз, қазір оның түрлі технологиясы бар, тіпті басқа да мысалы түрлі бағдарламалармен көруге, кітаптар оқуға, сонымен қатар сайттар бар арнайы. Енді ол әлемдік деңгейдегі сондай тапқыр сөздердің баламалы жолдары бар. Тіл білсең тіпті өрісің кеңей түседі. Сондықтан бұл бойыңда бар қасиетті қоғамның пайдасына қарай, өзіңнің дұрыс пайдаңа қарай жетілдіремін десең, тек кітапқа ғана қарап тұрған ештеңе жоқ. Бірақ кітап соның негізгі бастау бұлағы. Таңғалатын дүниелер көп қой. Адам таңғалу сезімі аяқталған кезде оның өмірі де белгілі бір деңгейде шегіне жетеді. Сондықтан оқысам, көрсем, білсем, ізденсем дейтін бойыңдағы енді кейде бір орта жастың депрессиясы деп жатады ғалымдар. Кейде бір бәрі жасанды, бәрі жаттанды сияқты, айналаңа қарасаң бір қайталанып көрген кино сияқты бір жасанды жалға жалықтыратын кездер болады. Оны абай дейді, адамның бір ісі бар жалығу деген деп. Ондай сәтте өзіңді өзің қамшылап, өмірдің бір жақсы жақтарын көруге тырысып, бойыңды бір сергек ұстап, енді дүниені толық танып біту енді біздің жағдайда мысалы ол әлде де мүмкін емес қой. Ол дүниенің ашылмаған сырлары көп. Адамның өз ішіне үңілсе де бітпейтін жұмбағы бар. Мен бір жұмбақ адамын оныңды ойла деп Абай өзінің ғана айтқан жоқ қой. Жалпы адамзаттың, адамның өзінің жұмбағы таусылмаған бір тылсым дүние. Сондықтан мен егер таңғалу қай кезде бітеді, сенің ізденген уақытың таусылған кезде бітеді. Ал бір ғылымның тылсымына үңіліп, өз салаң емес, кез келген салада, кез келген салаға жаңағы көзіңді, көкірек көзін ашып қызығушылық танытсаңыз, бізді таңғалдыратын тылсымдар ғажайыптар мына әлемде толы, тек оны іздеу керек. Құдайдан қорқам. Және Құдайдан қорқпайтындардан қорқам. Бірлік пен тыныштықта болсақ деп ойлаймын екі ауыз сөзбен. Қалған береке соның астарында келеді.